9 ай ішінде қала аумағында тұрғын үй секторында 26 өрт тіркелді. Бір қуантарлығы, тілсіз жаудың салдарынан зардап шеккендер тіркелмеген. Десе де сақтансаң сақтармын демекші, сала мамандары тұрғын үй иелерімен тілдесіп, түсіндірме шараларын жүргізді. Тұрғындар тарапынан жаңа өрт қауіпсіздігін дұрыс сақтамағандығынан сондай кемшіліктер жіберілді. Адам шығыны болған жоқ па? Улану деректері мысалы. Енді бүгінгі таңға дейін ондай оқиға тіркелген жоқ. Өрттің негізгі себептері электр жабдықтарын монтаждау және техникалық пайдалану ережелерін бұзу. Тұрмыстық электр құралдарын пайдалану кезінде пештерді орнату және пайдалануда өрт қауіпсіздігі ережелерін бұзу. Отты абайсызда пайдалану, темекі шегу, пеште дайындалатын тамақты бақылаусыз қалдыру тағы да басқа. Сол себепті мамандар сақтық шараларын алдын алу аса маңызды дейді. Зачастую бывает нарушение. Көп жағдайда көгілдір отын қаупы жоғары, өйткені оны дұрыс пайдалана білген жөн. Жылыту маусымында құралдарда дұрыс пайдалану керек. Мәселен, тұрбаларды үнемі тазалап отыруға жет. Мұндай шаралар алдағы уақытта үздіксіз өткізіліп тұратын болады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.